Алмалы бақ берекенің қайнары жобасы Ұлы даланың жеті қыры атты мемлекеттік бағдарламада көрсетілген міндеттерді жүзеге асыру барысында жастар жылымен тікелей байланысты. Сондай-ақ жоба аясында 200 алма ағашынан алма бағы отырғызылды. Ертіс жобаны іске асыру барысында Ертіс ауылының экожүйесін қалыптастыру, жақсарту, дамыту болып көзделіп отыр. Бүгінгі күні орталық стадионда воркаут алаңы орнатылды. Яғни ауыл жастарына, ауыл тұрғындарына, ата-аналар мен балаларына өте демалыс орындарының бірі болып табылып келеді. Сондай-ақ биылғы жылы 50 алма ағашын отырғызу жоспарланып отыр. Саябақ өте ауыл жастарының демалыс орындарының біріне айналатынына біз сенім білдіреміз және оған біз куәміз. Орталық стадионмен тікелей көршілес воркаут алаңы орналасқан. Міне өздеріңізге белгілі болып тұрғандай, бұл ауыл жастарының спортқа деген салауатты өмір салтын ұстануға тиімді екенін білдіруге болады. Және де бұл жерге тек қана жастармен бірге жаңағы отбасылар, ата-аналар келіп, әркім өзінің жаңағы спорт түрімен шұғылдануға ыңғайлы. Саябақ орталық стадионда орналасқан. Және бұнда футбол ойнайтын алаң және хоккей корттары бар. Гүлзарларды жобаны іске асыру барысында гүлзарларды отырғызу және де абаттандыру жұмыстары бұнда іске асырылған. Өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, мына балалар алаңы орталық стадионда орналасқан, өте ыңғайлы. Балалар келіп осы жерде демалуға, ойнауға рұқсат етілген және ауыл тұрғындарының, ауыл балаларының мәдени демалысының қол жетімділігіне болатындығына сенім білдіреміз. Болашақта бұл жер жастарға арналған көптеген шаралардың өтетін орны болып табылмақ. Жастардың айтуы бойынша Қазақстан алманың туған жері. Сол себепті алма жемісі біздің ең сүйікті жемісімізге айналып, біздің ата-бабамыздан қалған мұра іспеттес болып табылады.